Еліміздің өзге аймақтарында шаруалар көктемгі егіске енді қамданып жатқанда Түркістан облысының диқандары 40 қабаттың алғашқы өнімін жинауға кірісті. Биыл олар 900 гектардан астам жерге көкөністің осы түрін еккен. Қыс түспей жатып егілген 40 қабат қазір толықтай пісті. Жиналған өнімнің алғашқы легі Ресейге жөнелтілді. 40 қабат еккен диқандар үшін биыл берекелі жыл болғалы тұр. Әр гектарынан 30-35 центнерге дейін өнім жиналуда. Бағасы да жаман емес, алғашында килограммын 210 теңгеден саудалады. Көкөніс саудасымен айналысатындар егістіктің басынан өнімді өздері келіп жинап жатыр. 40 қабатты жиып алған соң жетісайлық шаруалар оның орнына екінші қайтара мақта шитін сеппек. Жалпы аудан бойынша биыл 9000 гектар жерге ерте пісетін қауын қарбыз егілді. Одан бөлек 3500 гектарға көкөністер отырғызылған. Былтырғымен салыстырғанда енді сол жылдағыдай ғой, сол гектарына сол 35 тонна сондайдан береді ғой, беріп тұр ғой. Жартысы ерте шығатын кевин деген, а жартысы сәл кештеу шығады, одан фарао деген. 80000 көшет еккенбіз 3 гектарға. Жылдағынан бағасы дұрыс жақсы болып тұр ғой. 210 теңгеден бердік біздер. Киласында.